Қымбатты Бейсенбай, аман саусыңдар ма? Мен де міне майдандамын, үйде отыра алмадым. Қазір біз алғы шептеміз. Бұл хатты қалың ағаштың арасында терең окоптың түбінде жазып отырмын. Мені қазір көрсеңіз қой Бейсенбай, немістермен бетпе-бет кездесеміз. Менің басымда темір каска, белімде гранат, қолымда винтовка. Мен қорқақ болатын шығармын деп ойлаушы едім. Олай болмай шықты. Жанымнан оқ зуылдап өтеді. Аяқ басқан сайын граната жарылады. Мені қазір көрсеңдер ғой, өз көздеріңе өздерің сенбес едіңдер. Аға, мүмкін сіз сенбесіз. Қазір мен фрицтерді аямаймын. Алғашқы кезде шамалап жүрексіндім. Қазір үйрендім. Көрсем болды, өлтіруге асығамын. Ертеңгілік біздің командир мені үш қадам алға шығарды да, Мерген Әлия Молдағұлова үш күннің ішінде 14 фашистің көзін жойды. Осы ерлік үшін оған командование атынан алғыс жариялаймын деді. Сосын сапқа тұрғандардың алдында бетімнен сүйді. Мен ұялғаннан қызарып кеттім. Ертеңгілік саптан окопқа келген бойда сіздерге хат жазып отырмын. Бұрын маған күлетін едіңіздер, ал қазір не айтар едіңіздер? Мақтанып кеткенім үшін аға кешірерсіз. Бір әңгімеге осы да жетер. Өздеріңіз туралы жазыңыздар. Сіздің адресіңізді маған Әубәкіраға салды. Көріскенше, сау болыңыз. Жеңіспен кездесейік. Сіздің Лияңыз.